Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Мені қалай естіп көріп тұрсыздар, қосылып жатқан ханымдар? Қайырлы кеш. Қаншалықты мені жақсы естіп көріп тұрсыздар? Өйткені мен жаңа жерде өткізіп жатқандықтан, шын мәнінде білмеймін мына жерде қалай мені естіп тұрсыздар, көріп тұрсыздар. Қайырлы кеш, ханымдар. Сәлеметсіз бе? Мені жақсы естіп тұрсыздар ма? Өте жақсы, иә? Басқа бір дыбыстар естіліп тұр ма мына жақта келесі кабинеттерде? Ремонт па бірдеңе жасап жатыр тарсылдатып. Естіліп тұр дейді. Онда бастап кетейік, иә? Өйткені уақытым өте шектеулі. Сәлем. Қайырлы кеш. Иә дейді. Рахмет. Жүрекшені басып жіберсеңіздер, мен екі есе түсінетін боламын. Мені жақсы естіп көріп тұрғандарыңызды. Жүреші өте оңай ғой өзі басу. Қайырлы кеш. Сандуғаш ханым, қайырлы кеш. Күнделікті менің эфирімнен шықпайтын болдыңыз ғой. Рахмет. Кеттік. Бүгін сондай бір алдыңғы эфирімдегідей картамен жұмыс жасаймыз. Алдыңғы қатып жатыр? Барлықтарыңызда қатып жатырмын ба? Міне, сөйлеп тұрмын, қимылдап тұрмын. Барлықтарыңызда жақсы көріп естіліп тұр ма? Өйткені мына жерде Wi-Fi-ді қостым. Wi-Fi жақсы жұмыс жасайтын сияқты. Қайырлы кеш. Жаңа қосылып жатқан ханымдарға. Жоқ дейді. Жаңар туралы соңынан айтамын. Қазір нақты техникаға көшейік, иә? Эфирдің өзінің мағыналы түрде болатын дүниесіне көшейік. Өйткені аса бір жарнама жасағым келіп отырған жоқ. Бүгінгі тақырып өзі дәл қазіргі сәтті түсіну, білу, оны ұғу. Оны қалай түсінеміз? Әрине, жай ғана басқа да техникалар беруме болар еді, сұрақ арқылы түсінетін. Бірақ өткен эфирден түсінігім бойынша сіздерге картамен жұмыс жасау өте қатты ұнаған сияқты. Өте оңайлы және тез түсінікке келдіңіздер. Картаның сондай бір керемет бір тұсы, ол тезірек түсінікке келуге, тезірек тарсылдатып жатыр мына кісі. Тезірек түсінуге және қалай айтсам болады, түп санадан ақпаратты дұрыс алуға. Кісіге не деймін? Бір дүние жасап жатыр. Жасама деп те айта алмаймын. Сонымен сіздерге кедергі болып жатқан жоқ па мына дауыс? Соны айтыңыздаршы. Сондықтан бүгін тағы да көмек карталармен жұмыс жасаймын деп шештім. 9 карта. 9 картаға 2 сұрақтан қоямын мен. 2 сұраққа жауап аласыздар өздеріңізден. Сонымен барлық жауы 18 сұрақ. Мүмкіндік болса, алдарыңызға қағаздарыңызбен қаламдарыңызды ала отырыңыздар. Өйткені жазып алып, сұрақты және жауапты жазып отырасыздар. Ал кеттік. Соншалықты бір түсіндіргім кеп тұрған жоқ. Бұл нақты бұл техника не беретіні. Соңынан түсіндіремін, қандай бір түсінікке келгендеріңізді. Басты сіздерден сұрарым, қазір белсенді түрде өздеріңіздің ойларыңызбен келген түсініктеріңіз бойынша жазып отырсаңыздар, маған кері байланыс болатындай беріп жатқан дүниемнің шын мәнінде сіздерге пайдасы бар ма, жоқ па түсінетіндей. Кедергі емес дейді. Жақсы. Кедергі болмаса тіпті жақсы. Ал кеттік. Бірінші карта.
жаңадан қосылып жатқан ханымдарға түсіндейін, мынандай көмек карталарымен бүгін жұмыс жасаймыз. Бұл көмек карталарында ең бастысы сұрақ қойған сәтте оған түп санаңыздан келген сол сәттегі 1-3-4 секундтың ішінде жауап келеді. Сол жауапты өзіңізге жазып алу. Егер ол жауапты түсінбей жатсаңыз, мына жерге жазып, одан ары қарай 2-3 мен сұрақ қойып, бірақ көп ханымдарға көмектесе алмаймын, ренжімеңіздер. Кім бірінші жазады, соған мүмкіндігінше көмектесуге тырысамын. Эфирді сақтаймын әрине. Енді техникалық ақау болмаса. Бірінші сұрақ жазып алыңыздар. Сіз үшін дәл қазір не қиын? Естідіңіздер ме? Сіз үшін дәл қазір не қиын? Мына карталар, осының ішінен бұлай таңдау арқылы бір картаны таңдап шығарамын. Қазір картинаны көрсетемін. Басты сұрақты жазып үлгеріңіздер. Сіз үшін дәл қазір не қиын? Енді өздеріңізге қойған кезде, мен үшін дәл қазір не қиын деп сұрақ қоясыздар ғой. Сонымен кеттік. Картинаға қараймыз. Бірінші суреттегі дүниеге мән бересіздер. Содан кейін барып астындағы жазуын көріп жатсаңыздар, жазуында оқыңыздар. Бірақ өте кішкентай жазылған. Кешіріңіздер, сұрақтарыңызға жауап бермеймін. Қазір нақты техникамен жұмыс жасап жатырмыз. Сіз үшін дәл қазір не қиын? Ал, мына картинадан жауап алып көріңіздер. Көрініп тұр ма сіздерге? Көрініп тұрса, жүрекшені баса кетіңіздерші. Көрініп тұр ма, ханымдар? Жүрекшені баса қойыңыздаршы. Жүрекше басылып жатыр. Сонымен мына карта арқылы, жақсы көріп тұрған сияқты, мына карта арқылы мен үшін дәл қазір не қиын деген сұраққа жауап алыңыздар. Нақты не көрінбей тұр? Анық емес дейді. Міне. Мүмкін осылай жақындатсам көріне ме? Дәл қазір қалай? Нені оқимын? Мен оқымаймын ештеңе. Жауапты сіз картина арқылы өзіңіз аласыз. Басы бірінші суретке қарау. Анық дейді. Сонымен ханымдар жауап ала алдыңыздар ма? Бұл жердегі сөзі маңызды емес, ханымдар. Бастысы, мына картина арқылы алған жауабыңыз. Сіз үшін дәл қазір не қиын? Жазуын оқимын. Бастысы картинаға мән беріңіздерші. Жазуын емес. Әрине оқимын. Жауап алдым дейді. Екінші сұрақ. Осы картинаға байланысты. Бірінші сұрақта басқа жауап аласыздар, екінші сұрақта басқа жауап аласыздар. Жауап алдым деп жазып жатыр. Дәл қазір қатты күш жұмсасаңыз да, өзгеріс болмай жатқан не? Қандай іс? Дәл қазір қатты күш жұмсасаңыз да, өзгеріс болмай жатқан қандай іс? Осы сұраққа жауап алып көріңіздер. Дәл қазір қатты күш жұмсасаңыз да, өзгеріс болмай жатқан қандай іс? Осы картинадан екінші жауапты алуға тырысыңыздар. Түсінікті ме? Жүрекшені бассаңыздаршы енді, түсіндім, түсінбедім деп жазыңыздар, онда түсінбесеңіздер. Жүрекшені бассаңыздар, мен түсінемін, сіздерге түсінікті екенін. Жауап ала алдыңыздар ма? Ал енді
Мына жерде нақты не жазылып тұрғанын оқимын. Енді орысша барлықтарыңыз түсінеді деп ойлаймын енді. Поверьте в себя и идите за вашей интуицией дейді. Өз-өзіңізге сеніңіз, өзіңіздің интуицияңызға қарай жол тартыңыз деген сөз. Міне жауап алып жатыр екенсіз, күйеуіміз екеуміздің бірге еместігіміз дейді. Ары қарай ол дүниенің де қазір бір ашылар дүниесі болады. Сонымен ханымдар, 2 сұрақ қойылдым. Бірінші карта кетті. Сіз үшін дәл қазір не қиын? Екінші сұрақ, қатты күш жұмсасаңыз да өзгеріс болмай жатқан қандай іс? Ол бірінші карта болды. Мен бірінші картаны бөлек қойып қойдым. Келесі екінші карта. Жауабын жазып үлгеріп жатсыздар ғой өздеріңізге, немесе эфирден қайта қарарсыздар. Келесі сұрақ. Сіз үшін дәл қазір не маңызды? Сұрақты жазып алыңыздар. Сіз үшін дәл қазір не маңызды? Міне мына карталардың ішінен бір картаны таңдап шығарамын. Суретін көрсетемін. Осы сұраққа байланысты жауабын картадан алыңыздар. Мен еш көмек бере алмаймын. Менің көрген дүнием ол басқа дүние. Сіздердің көрген дүниелеріңіз ол сіздердікі, Сонымен, сіз үшін дәл қазір не маңызды? Көрініп тұр ғой, Көрініп тұр ма, ханымдар, жүрекшені басып жіберсеңіздер? Жаңа қосылып жатқан ханымдар, сіздер де қосыла кетсеңіздер болады. Тек қана екінші картаны шығарып жатырмын қазір. Ханымдар, көрініп тұр ма? Нақты не көрінбей тұр? Суреті көрінбей тұр ма? Жазуын оқимын мен. Анық емес. Тағы да қалай жұмсаймын? Мына жерде мына свет түскендіктен міне. Сөзіне мән бермей қойыңыздар. Мен картинаны көріп тұрмын, экраннан көріп тұрмын ғой, енді сіздерде көріп тұр деген сөз. Экрандарыңызды жақындатыңыздар, енді телефонды беттеріңізге қарай, көздеріңізге қарай. Жазудың мән бермей қойыңыздар, жазуды мен оқимын. Не түсініксіз суреттен айтыңыздаршы. Нақты не көріп тұрғандарыңызды жазып жіберіңіздер осы қазір. Аспанда нені көресіз, соны байқайсыз. Міне, аспандағы сурет. Бұлай қылсам бұлай, жақынырақ болатын сияқты. Сонымен ханымдар көрініп тұр ма? Тұманы бар. Бұл өзінің фотоның тұманы бар. Машина кит, міне көріп тұрсыздар ғой, керемет. Кімге акула, кімге кит, ол әркімнің өзінің түсінігіне байланысты. Сұрақ, сіз үшін дәл қазір не маңызды? Картина сіздерге қандай жауап беріп тұр? Дәл қазір сіздер үшін не маңызды? Акула ма, кит па, өздеріңіз шешіңіздер. Бастысы балық. Мүмкін айдаһар шығар. Машина бар. Ол тұр машина. Немесе жүріп бара жатыр. Оны да сіздер байқайсыздар. Сонымен сұрақ, сіз үшін дәл қазір не маңызды? Жауап ала алдыңыздар ма, ханымдар? Ары қарай екінші сұраққа кетейік. Жүрекшені басып жіберсеңіздер. Міне, жауап бар ғой. Керемет. Келесі ары қарай кеттік. Осы картаға байланысты екінші сұрақ. Дәл қазір үмітіңіз неде? Дәл қазір үмітіңіз неде? Келесі сұрақ. Осы картинаға қарап жауап алыңыздар.
Дәл қазір үмітіңіз неде? Дәл қазір үмітім неде ғой, былай айтқанда, иә? Жауап ала алдыңыздар ма? Фотоға қараңыз да сұрақ қойыңыз. Не көрдіңіз? Жауап болады. Қайырлы кеш, жаңа қосылып жатқан қанымдарға. Сонымен, міне кішкене былай қылсам да көрінетін сияқты, ұзақтау қылсам да, иә? Жаңа бір керемет бір позицияны ұстаған едім. Міне. Адаспай жету дейді. Болашақта ашық жол табу. Жол амандығы дейді. Міне керемет жауап алып жатсыздар. Бұл картаның жазған дүниесін оқып жіберейін сіздерге. Будьте более внимательны к своим чувствам дейді. Ведь именно они в данный момент подсказывают вам верный путь дейді. Өздеріңіздің сезімдеріңізге мән беріңіздер дейді. Өйткені дәл қазір осы сезімдеріңіз сізге дұрыс бағытты меңзеп тұр дейді. Қабылдайсыздар ма? Әрі қарай кеттік. Келесі сұрақ. Келесі карта. Сіз дәл қазір нені қалайсыз? Бәрінен бұрын. Сұрақты жазып алыңыздар. Сіз дәл қазір нені қалайсыз? Бәрінен бұрын. Міне картаны аламын. Сіз қазір нені қалайсыз? Бәрінен ең бірінші. Басты орында тұрған қазіргі қалауыңыз. Сонымен суретке қараймыз. Көрініп тұр ма осылай ұстасам да? Мынау кішкене анығырақ сияқты сіздерге, қабылдаймын дейді. Көрініп тұр ма ханымдар, жүрекшені басып жіберсеңіздер? Дәл қазір нені қалайсыз? Бәрінен бұрын. Міне жақсы көрініп тұр екен, жүрекше кетті. Жауап ала алдыңыздар ма? Дәл қазір нені қалайтындарыңызды? Дәл қазір нені қалайсыз? Бәрінен бұрын. Емін еркін тыныштықты дейді. Қандай керемет. Тыныштықты, қандай көп адамдарға тыныштық жетпей тұр, өзімнің өзгеруімді дейді. Қалаймын дейді. Керемет. Ал енді екінші сұрақ осы картаға. Сіз нені үйренгіңіз келеді дәл қазір? Совсем жай дейді. Менің даусым естіліп тұр ма, ханымдар? Қазір даусын қаттырақ шығаруға тырысайын, наушник болғасын. Міне, дәл қазір қалай естіліп тұр сіздерге? Сонымен, осы картаға байланысты. Қыз армандаған табиғатқа түсінбей қалдым, жүріп кетті. Жүректегі тыныштық дейді, керемет. Табиғатқа жақындау дейді, 100% өзгеру. Естіледі, естіліп тұр дейді. Онда естілмей тұр деген ханым, сіз телефоныңыздың дауысын жоғарылатыңыз, Келесі сұрақ жаңа ғана айттым. Сіз нені үйренгіңіз келеді дәл қазір? Келесі жауап алып көріңіздер. Сіз нені үйренгіңіз келеді дәл қазір? Бай ханым болуды дейді. Әумин, болыңыз. Бәрі өз қолыңызда. Сіз нені үйренгіңіз келеді дәл қазір? Жауап алдыңыздар ма, ханымдар? Жауап алдым деп жазып жіберіңіздерші, немесе жүрекшені басыңыздар. Не үйренгілеріңіз келеді? Қаражат бәрін шешеді дейді. Жоқ, тек қана қаражат емес. Аяғымнан тұрып жүруді. Керемет. Қиындыққа қарама қарсы жүре білу. Аламен тілдесу, ойды тазарту, батыл қадам жасауды, бар мәселені шешуді, көп ақша санауды, сабырлы болуды. Телефон жақсы естіледі, бірақ сізді даусыңыз естілмей не айтып жатсыз дейді. Онда білмедім мен. Басқалардың барлығы естіліп тұр, онда проблема сізде деген сөз. Білім керек, түсіну, машина айдауды дейді.
балалы болуды дейді. Сіз нені үйренгіңіз келеді дәл қазір? Сонымен жауап бар. Енді сіздерге айтылған массажист болу дейді, тігін тігуді, қандай керемет, сабырлы болу дейді, батыл қадам жасауды дейді. Қалай тез түсінікке келіп жатсыздар? Керемет. Денсаулық дейді. Ал енді жазған дүниесімен бөлісейін, бұған да мән беріңіздер. Вы погружены в проблемы, мрачные мысли, но надо подняться над облаками и взглянуть выше, на чистое бескрайнее небо дейді. Сіз қазір, дәл қазір өз проблемаларыңызбен, басыңызбен қатып жүрсіз деген сөз, өте әртүрлі ойлар керек емес. Басыңызды көтер дейді. Бұлттардан да жоғарырақ. Және жоғары қараңыз дейді. Таза аспанға және бітпейтін соңы жоқ аспанға дейді. Сондықтан осылай сіздерге қазір бір сөз айтып тұр осы карта. Қабылдайсыздар ма? Ары қарай кеттік. Қабылдайсыздар ма, ханымдар? Жүрекшені басып жіберсеңіздер, қабылдап қабылдамауды. Өте дұрыс келеді дейді. Дұрыс келгенде бұл мәселе картада емес, жауапты өздеріңіз беріп жатсыздар. Келесі сұрақ. Сіз дәл қазір нені аяқтағанды қалайсыз? Міне, бір картаны алайын ішінен. Сіз дәл қазір нені аяқтағанды қалайсыз? Жазып алдыңыздар ма сұрақты? Сіз дәл қазір нені аяқтағанды қалайсыз? Міне, бұл да анық сияқты. Шығарып жатым жаным-ау, айқайлап отырмын. Бұдан артық айқайлап айта алмаймын енді. Бәр мүмкіндігімді салып отырмын. Наушник міне, дәл қасымда тұр микрофон. Сонымен сұрақ, сіз дәл қазір нені аяқтағанды қалайсыз? Көп ұйықтауды дейді. Мәселелердің аяқталғанын. Естіледі дейді, өзімді жетілдіруді, бір ай уақыт отуын дейді, өтуін денсаулығыма байланысты дейді. Жақсы. Дауыс жақсы дейді. Керемет. Онда сізде ғана, тек сіз ғана жазып жатсыз еткені. Сонымен, сіз дәл қазір нені аяқтағанды қалайсыз? Жауап алдыңыздар ғой. Керемет. Келесі сұрақ. Ол үшін нені бірінші орындау қажет? Жаңағы сұрақтың жалғасы, байқап тұрсыздар. Дәл қазір нені аяқтағанды қалайсыз? Екінші сұрақ. Ол үшін нені бірінші орындау қажет? Фотоға қараңыздар да жауап алыңыздар. Ол үшін нені бірінші орындау қажет? Барлық қиындықты дейді. Қайталаңызшы, нені қайталайын? Сұрақ, ол үшін нені бірінші орындау қажет? Сабырлы болуды. Шыдамдылықты. Денсаулық дейді. Тыңбай еңбек ету. Эфир сақтаймын, әрине. Мүмкіндік, техникалық мүмкіндік берсе сақтаймын. Ол үшін нені бірінші орындау қажет? Жаман ойда арылуды. Денсаулығының мықты болуын дейді. Төзімділік дейді. Ерінбей еңбек ету. Керемет. Жауап алып жатсыздар. Енді сіздерге берілген мына жердегі сөзді оқи кетейін. Мүмкін ол да бір сіздерге бір септігін тигізер. Найдите в себе силы побороть свои страхи дейді. Өзіңізден күш табыңыз дейді. Бойыңыздағы қорқынышты жеңуге. Қабылдайсыздар ма?
күн тәртібін сақтайды. Ол да керемет. Әйтеуір бірінші бір қадам жасау керек қой, ә? Сонымен, келесі карта, келесі сұрақ. Дәл қазір не ойлап тұрсыз? Дәл қазір не ойлап тұрсыз? Мән беріңіз ойыңызға. Картаға қараңыз да, не ойлағаныңызды түсініңіз. Көрініп тұр ма? Дәл қазір не ойлап тұрсыз? Денсаулығымды ойлап тұрмын дейді. Жалғыздық, демалыс. Жаңағының жауабын айта жібересіз бе? Мен жауабын айта алмаймын, жауап тек өзіңізде ғой. Тыныштық, демалуды, ұйқы, түсініксіздеу дейді. Не түсініксіздеу? Міне, көрініп тұр ма? Суреттен жауап аласыз. Түп санаңыздан жауап бірден келеді. Сұрақты суретке қойсаңыз болды. Төсекті көріп тұрмын дейді. Онда сіз қазір төсекті ойлап тұрсыз, е? Сабырлықты ойлап тұрмын дейді. Алаңсыз ұйқы дейді. Демалу. Аудиокнига оқу дейді. Бессонница. Жақсы. Дәл қазір келесі сұрақ. Осы картинаға байланысты. Не туралы ойлап талдауды қалайсыз дәл қазір? Не туралы ойлап талдауды қалайсыз дәл қазір? Ұйқыны ойладыңыз. Енді нені ойлағыларыңыз келеді деген сөз, е? Нені ойлап, не туралы ойлап, талдауды қалайсыз? Аспандағы бұлтты көріп тұрмын дейді. Ол бұлт сізге не дейді? Тыныштық дейді. Бота 77.1. Қайта эфирді қараңыз, е? Басына түсіндіріп кеттім. Нені түсіндірейін? Жанка Жо дейді. Қалай техникамен жұмыс жасауды басына түсіндірдім. Жаман ойды, құтылуды, соны талдағыңыз келіп тұр, е? Бала тәрбиесін дейді, махаббатты, отбасы болуды, ештеңе ойыма келмей тұр дейді. Жақсы, өз-өзіңізге запрет беріп тұрсыз қазір, тоқтатып тұрсыз. Жаңа жұмыс жайлы ойлауды дейді, махаббатты, іштегі ашу ренішті талдауға дейді. Болашақты ойланам дейді. Жақсы, қалай оймен байлық шақырады дейді. Шақыруды дейді. Ойым шашыраңғы қалай жинақтай көп ойланып отырмын дейді. Жайлылықты. Болашағым туралы ойлап, ойымдағы жұмысқа байланысты сұрақтарды талдағым келеді. Керемет. Жан тыныштығын. Сонымен, бұл картаға байланысты екі сұрақ болды, я? Дәл қазір нені ойланып тұрсыз? Не туралы ойлап талдауды қалайсыз? Енді осы картадан айтқан сіздерге дүниесі не дейді екен? Вам нужен отдых дейді. Позвольте его себе дейді. Сізге қазір демалыс қажет дейді. Соны өзіңізге рұқсат беріңіз дейді. Мына картаның сіздерге айтып тұрған дүниесі. Жаман ойдан айырылу, қандай керемет. Ханымдар, үйреніп кетіпсіздер. Өткенде біраз түсінбей отырған едіңіздер. Бұл жолы тез жауаптарыңызды жазып жатсыздар. Қуаныштымын сіздер үшін. Түп саналарыңызды тыңдай алғандарыңыз үшін. Ал енді келесі сұрақ. Дәл қазір сізді не алаңдатады? Міне карталайын. Қандай күшті менің оқырмандарым. Әйтеуір бұл картаға сіздерді үйреттім ғой. Ал енді кеттік. Келесі сұрақ. Дәл қазір сізді не алаңдатады? Ал, көрініп тұр ма? Дәл қазір сізді не алаңдатады?
Мхм. Дәл қазір сізді не алаңдатады? Мхм. Денсаулығым дейді. Жаман ойдан құтылсам деп. Отбасым. Көрініп тұр ғой, кішкене былай қылайын. Мхм. Дәл қазір сізді не алаңдатады? Мхм. Мхм. Жалғыздық дейді. Денсаулығым. Алаңдаумын. Балаларым тәрбиесіне алаңдаумын дейді. Өзіме деген сенімсіздік дейді. Материалдық жағдайым болашақ. Келесі сұрақ осы картаға байланысты. Дәл қазіргі әлсіздігіңіз неде? Дәл қазіргі әлсіздігіңіз неде? Келесі сұрақ. Дәл қазір әлсіздігіңіз неде? Дәл қазір әлсіздігіңіз неде? Дәл қазір әлсіздігіңіз неде? Еріншекпін дейді, мінезімде дейді, қолымның қысқалығында дейді, шашаңқылығым дейді, өз ойымды және өз өзімді жеңе алмауымда дейді, сенбеушілікте, қорқақтығымда. Жарайды, енді бұл карта сіздерге не дейді? Не терзайте себе душу дейді. Не мучайте себя. Вам стоит быть добрее к себе. Отдохните и успокойтесь. Түсініңіздер ме? Өз-өзіңізді жей бермеңіз дейді жан дүниеңізді. Өз-өзіңізге кішкене болса да жұмсақырақ болыңыз дейді. Демалып, кішкене болса тынышталыңыз дейді мына карта сізге қазір. Ханымдар, мен 7 картамен аяқтайын. Уақытым өте тығыз болып жатыр, бірақ сонда да сіздерге маңыздысын бергім келіп тұр. Мен сұрақтан шатасып қалдым, қай жерге жеткенімді. Мынаны болдым. Подсознание толып тазалағым керек. Керемет ханымдар, қандай қуаныштым сіздерге. Бүгін сондай бір тез бәрі керемет болып жатыр. Өте оңай болып жатыр. Көбіне түсінбей отыратын еді. Кеттік. Келесі сұрақ. Дәл қазір нені бастағанды қалайсыз? Эфирді қайтадан қараңыз, мен сақтап қоямын. Келесі сұрақ. Дәл қазір нені бастағанды қалайсыз? Қазір кірген ханымдар, эфирді қайтадан қараңыздар. Сіздер үшін қаншама адамды қаратып қойып, қайта түсіндіріп отырмаймын, картаның бәрі өтіп кетті. Сонымен көрініп тұр ғой, мен былай жақындатайын. Дәл қазір нені бастағанды қалайсыз? Карта не дейді сіздерге? Жалқаулықты жеңуді бастағым келеді. Керемет. Жаңа өмір, махаббатты беруді, бизнесімді, тазаруды, өзімді тәрбиелеу. Керемет. Келесі сұрақ. Жауап алып үлгеріп жатсыздар. Дәл қазір сізге не жетіспей тұр? Осы істі бастау үшін. Дәл қазір сізге не жетіспей тұр? Осы істі бастау үшін. Өзімді тәрбиелеу дейді, өзімді тәрбиелеу. Қандай көп өзімді тәрбиелеу.
Ханымдардың бәрі тәрбиесіз болып кеткенсіздер ме? Немесе мағынасы басқада болып тұр ма? Өзімді өзгертуді қабылдаймын, иә. Дамытуды қабылдаймын, керемет. Уақыт дейді. Дәл қазір сізге не жетіспей тұр? Жаңағы бастағыңыз келіп тұрған дүниеге, байланысты бұл. Сенімді болуымда махаббат жетіспей тұр дейді, өзімді қамшылау дейді. Сенім, уақыт, самоуверенность дейді, өзімді жоғары ұстағанымда дейді, сенімділік. Керемет. Бұл сіздердің барлықтарыңызға нақты жауап екенін түсініп жатсыздар ғой, үлкен бір көмек беретін жауаптар. Миларыңызда қазір шашаңқы болған ойдың барлығын, былай айтқанда, бір салаға, бір тізімге жазуға. Сенім, өзімді қабылдау дейді, батылдық. Ал енді осы картада жазылған дүниемен бөлісейін. Страх всего лишь плохая мысль, препятствующая вашей вере в счастье и помеха в осуществлении ваших планов. Сонда қорқыныш бұл жай ғана жай ой дейді, жаман ой дейді. Сіздің өзіңіздің бақытқа жету жолыңызға кедергі қойып тұрған, және кедергі оның орындалуына, жоспарларыңыздың орындалуына. Сонда бастысы қазір қорқынышта болып тұр, мына картаның сіздерге берген дүниесі. Сонымен ханымдар, дәл қазір сәтті, осы қазіргі бұрынға емес, басқа емес, дәл осы сәттегі, қазірдегі болып жатқан мәселелеріңізді түсіну қаншама сұрақ болды? 7 сұрақ болды. 7 сұрақ емес, 14 сұрақ болды. Әр картаға байланысты түсіну. Қазір былай айтқанда сіздердің алдарыңызда, егер дәптерге жазып үлгерген болсаңыздар, дайын дүние тұр. Мен қазір не істеймін деген сұраққа жауап тұр сіздердің алдарыңызда. Неден бастаймын, қайда барамын, не кінәлі деген, көбіне өзіміз кінәлілерді іздейміз ғой. Кім кінәлі, не істеймін деген. Осы сұрақтың барлығына қазір сіздер көп жауап алдыңыздар. Былай айтқанда, қойған мақсаттарыңызға жететін жоспар пайда болды. Жаңа қосылып жатқан ханымдар түсінбей жатыр. Эфирді қайта қараңыздар, менің уақытым тығыз болғасын. Сонымен ханымдар, тағы айтып кетейін. Бұл сіздер үшін қажетті не? Бұл сұрақтар арқылы қазір түп санаңыздан өте өздеріңізге қажетті, біреу айтып бермейтін, сіз ғана білетін дүниелерге жауап беріп жатсыздар. Сондықтан қолданыңыздар. Бұл жай ғана техника емес, дәл қазіргі өмірде, дәл осы сәтте өмір сүруге көмектесетін техника. Өзіңізді түсінетін, нақты маған не керек, қайда барамын өзі, не істеймін деген сөздерге жауап алатын техника. Қолданыңыздар. Осы беріп жатқан дүние. Ал енді жаңару туралы айта кететін болсам, менің соңғы постымда жазылған. Жаңару деген тренингімді 3 рет өткізген едім, одан кейін өткізбеймін деп айтқан едім. Ол шаңданып жатыр. Толық ақпарат солай сақталып тұр. Әрине, қаншама ханым өтті, 250-ге қарсы жақын ол тренингтен өтті. Өте үлкен нәтижесін көрген ханымдар бар. Одан кейін қаншама тренингіме сол жаңарудан кейін қатысқан ханымдар да бар. Дәл қазір сіздердің орталарыңызда да отыр қазір осы жерде. Ол жаңаруды барлықтарыңызға таратамын деп шештім, сыйлық ретінде. Тегін дүние емес, сыйлық. Ол үшін арнайы бір әрекет жасау керек. Әрекетіміз сол достар шақыру болады, міндетті түрде. Өзіңіздің парақшаңызға салу болады. Осы ақпаратты өзіңіздің парақшаңызда бөлісу керек болады. Соның бәрін маған фотоға түсіріп, WhatsApp-қа жіберіп, содан кейін мен сіздерді топқа қосып отырамын. Топта содан кейін бір сәтте барлық ақпаратты бірінен кейін бірін жіберемін. Ол дегеніміз толықтай тақырыптар, қандай тақырыптар бар, не бар, ол маған не береді деген сұрақтардың барлығы сол постта жазылады. Сондықтан жіберіп болмаңыздар, менің келесі постымды, жазатын дүниемді, сол жерде жақсы ақпарат болады сіздерге. Рахмет. Тренинг, онлайн тренинг жаңару.
онлайн тренинг туралы айтып жатырмын. Жаңа ғана басында сұрап кеткен еді бір ханым, соған қазір ойымда сақтап тұрғасын айтып жатырмын сіздерге. Сондықтан жоғарыда бар ғой, жаңа пост шыққан кезде сіздерге уведомление келетін. Соны қосып қойыңыздар. Бірден сыйлыққа дүние беремін. Өйткені маған керек емес енді ол дүние. Мүмкіндігінше қазақ елімнің анау түпкі жатқан ауылындағы ханымдар ие болса екен деймін. Солар осы техникаларды орындай отыра, кішкене де болса да өмірге деген көзқарастарын өзгертіп, қарым-қатынастарын дұрыстаса екен деген ниетпен. Ниетім тек сода ғана. Адам жинауда емес. Мүмкін одан ешқандай адамда жинамауым да мүмкін. Бастысы ақпаратпен бөлісу сіздерге. Босқа жатқан дүниемен. Шаңданып жатқан. Бағасы жоқ, сыйлыққа. Тегін деп айтқым келмей отыр, бар ғой. Тегін деген дүниенің ешнесі жоқ. Мен жазамын. Сол постпен бөлісесіз. Өте керемет, рахмет. Жоқ, чакралар туралы жоқ, болмайды. Оны қайталамаймын. Чакралардың маған қажеті жоқ. Сақтаймын, Алла тағала разы болсын дейді сізге. Рахмет, әумин. Өзіңізге мың еселеп қайтсын осы берген тілегіңіз. Рахмет. Әрине. Көптеген ханым сатып алған еді, сіздерде сыйлыққа алу мүмкіндігі бар. Жіберіп алмаңыздар, Және барлық туысқандарыңызға айтыңыздар. Әрбір еліміздің әрбір түкпіріндегі қазір жол таба алмай жүрген, не істеймін деген, қалай болады деген қыз келіншектер, әсіресе жас қыздар ие болса өте керемет болар еді. Ал ханымдар, осымен мен эфирімді аяқтаймын. Жарнамамды жасадым. Бұл жарнама, білсеңіздер, бірақ сіздерге пайдалы жарнама. Ақша үшін бірдеңе сұрап жатқан жоқпын. Сатып алыңыздар деп жатқан жоқпын. Сонымен қазіргі айтқан техникамен қолданыңыздар. Мүмкіндігінше эфирді қайта қараңыздар, жаңа қосылған ханымдар. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Бүгін жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Ертеңгі сенбі, жексенбі күндеріңіз өте сәтті де мәнді өтсін. Сіздерге деген махаббатпен қазақ қызы Жанар ханымын. Сау болыңыздар.